Ассаламу алейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Генаның жекпе-жегінен соң өрекпеген көңілдеріңіз басылды ма? Жекпе-жекке деген сараптаманы таза баспен қабылдасын деп демалыстырды салмадым. Шын айтуым керек, өзімде сол сыннан алған әсерден біразға дейін арыла алмадым. Дегенмен, ештен кеш шақса, сондықтан мен дайындаған материалды қабыл алыңыздар. Жапониядағы биг драма шоу өз мәресіне жетті. Біз үшін бірі сәтті аяқталды. Кездесуге бір күн қалғанда 40 жасқа толған Геннадий Сайтама төрінде келген рингте шынымен де драма көрсете білді. Тек біздің ғана емес, Жапон жұртшылығының да өрекпуіне жол ашты. Біріншіден, кәсіпқой бокс кешінің қысқартылған форматта өтуін айта кету керек. Жапондықтар дарақбайлықты жақсы көрмейтіндігін тағы көрсетті. Америка немесе басқа елдердегідей ұзын сонар жанкүйерлер үшін пыстырып қоятындай кездесулер қоймады. Үш андеркард және бір басты жекпе-жек. Өте ұқыпты, тиімді бокс кеші. Жапондар санды емес сапан жоғары қояды. Біздің де бұдан үйренеріміз бар. Ал енді Геннаның жекпе-жегіне тікелей келейік. Кездесу алдында алаңдаушылық болды ма? Әрине, менде болғаны анық. Біз Головкинді 2020 жылдан бері көргеніміз жоқ. Ал Мурата тіптен 2019-дан бері назарда болмады. Трипл G-дің қартаюы бар. Муратаның жұмбақ күйі дегендей, алдағысына не күтерімді білмей алаңдадым. Ал жекпе-жек басталған сәтте, бір сәтте көңіл күй орнына түсті. Бір ғана алаңдатқаны Головкиннің самай шаштардың түсе бастағаны болған шығар. Әрине әзіл. Ал басқасы қимылы ширақ еді. Алғашқы раундтағы барлаудың өзі Геннаға жеткілікті болған секілді. Ол үстемдігін көрсетті. Муратаның соққыларының шамасын саралады. Осыдан кейін жоғарыда айтқан драманы жасау үшін Жапон боксшысына жұмыс жасауға мүмкіндік берді. Осы сеп болған шығар. Кездесу аяқталғаннан соң біз барлық қазылар 3-ші раундта жеңісті Муратаға бергенін көрдік. Алайда 5-ші раундтарға дейін жап-жақсы жұмыс жасаған Мурата да сосын күш таусыла бастағандай көрінді. Бәрібір Геннаның джептері өздеріңіз білетіндей кім-кімге болса да оңай тимейді. Кейде құлат түсіруі де мүмкін. Оның үстіне тек джеб емес, иектің асты және Головкин жақсы көретін самайдың үстінен ұру секілді шабуылдар да болды. Мұның бәрі жапондықтың есін аударып тастады. Бұдан кейін болған нәрселердің барлығы жапондық боксшының қайсар мінезі, самурайларға тән жанкештілігі және намысқа тырысуының арқасында ғана болды. Әйтпесе әрбір сәтте жекпе-жек аяқталуы мүмкін еді. 8-9 раундтарда Муратайында бойындағы бар күшін сарпыды, бірақ бәрібір болмады. Бұл күні екі боксшының деңгейі екі түрлі болатын. Содан кейін болған нәрсе өздеріңізге мәлім. Риота отырып қалды, сүлгі тасталды және жекпе-жек аяқталды. Осылайша бірде-бір рет нокаутта болып көрмеген ол, бірінші рет техникалық нокаутпен ұтылды. Және нағыз чемпиондық сында қандай деңгейде өтетіндігін түсінгендей. Кездесуден кейін Трипл G-дің жасаған тіршіліктеріне қалай көңіл аудармайсың? Біріншіден ол иығындағы шапанын алып қарсыласына жапты. Мұнымен қазақ дәстүрінің көрінісін жасады. Өте әдемі сәт. Мұндай сыйды бірде-бір қарсыластар алып көрген емес. Демек ол Муратаның жанындағы жараны жазған шығар. Одан бөлек артынан барып WBA белбеуін оған естелікке сыйлау. Бұл да адамгершіліктің бір көрінісі. Қонақ етіп тұрған Жапонияға деген сый құрметті. Осы ретте кейбір жанкүйерлер неге белбеуін бере салды деп алаңдаушылық сұрақтарды жиі қоюда. Мұнда тұрған ешнәрсе жоқ. WBA Головкинге мұндай белбеудің жаңасын жібереді. Сосын кездесу аяқталғаннан соң қазақ тілінде аренаға келіп қолдау көрсеткен жанкүйерлеріне айтқан рахметі. Және ерінбей олар отырған жаққа барып құттықтаулар қабылдауы бәрі дерлік әсерлі шықты. Геннаға біз кейде ренжейміз, жақтырмай қаламыз, бірақ ол секілді қазақ ұлтының салт-дәстүрін танытып жүргендер елде кем де кем. Ал өзіміз отырып бір шай ішейік деп бауырсақты жарнамалағанның өзі қалай кетті. Сонымен белбеу біріктірілді, Генна жеңді, жанкүйерлер бақытты. Ендігі қадам қандай? Әзірге бұл сұрақ қойылғанда жауап біреу ғана, ол трилогия. Десе де ол туралы түсімді бір нәрсе айту үшін біз мамырды күтеміз. Сол кезде ресейлік Дмитрий Бивол мен мексикалық Сауль Канело Альварес кездесу өткізеді. Бұл жартылай ауыр салмақты өтетін бәсекеде сарының ұтатындығында менде ешқандай күмән жоқ. Иә, Бивол біраз мәселе туындататын шығар, бірақ Канелоны жеңілдірмеу үшін фармацевттер бәрін жасайды. Сосын ол Геннамен шоуға келіседі ме? Өткен жекпе-жекті Сауль көргені анық. Одан қандай пікір қалыптастырды екен? Генна десе оның жүрегі лүп ете қалады. Өйткені қазақ боксшысы секілді оны қатты тұрған ешкім болған емес. Демек осы жағында ол қарастырады.
Егер Головкин қайратынан таймапты, бұл әлде қаттыралады десе кездесуден бас тарта салады. Жә, бұл болашақтың әңгімесі. Әзірге рахаттанайық көрермендер. Гена бізге мұндай мүмкіндік жасады. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.